Инсульт алған әйелдер ақсыз оңалтудан өтеді. Түркістан облысының Ақсукент ауылында инсульт алған әйелдерге арналған возрождение сауықтыру кешені өз жұмысын бастады. Енді орталықта дене жарақатын кейін оңалту және қозғалыс қызметін қалпына келтіруді қажет ететін әйелдер білікті мамандардан көмек ала алады. Түркістан облысы денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше 2019 жылдың 9 айында 702 әйел инсульт алған. Статистика бойынша инсульттан кейін адамдардың 80% қалыпты өмірге оралуы мүмкін. Алайда инсульт адамның өліміне немесе мүгедектігіне әкелетін аурулар арасында екінші орында алады. Аурудың таралуының да себептері көп. Сондықтан дәрігерлер мамандардың ұсыныстарын тыңдауға, салауатты өмір салтын ұстануға және осы зұлым аурудан өзін сақтауға кеңес береді. Осылай возрождение сауықтыру кешенінің ашылуы инсульт алған әйелдердің басым бөлігіне зор мүмкіндік. Енді ақсукенттіктер өз өңірінде оңалту қызметтерін алады. Студент кезінде инсульт алған возрождение жобасының үйлестірушісі Насиба Халходжаеваның жеке тарихы Generation қоғамдық бірлестігімен бірге Сайрам ауданда сауықтыру кешенін құруға негіз болды. Комплекс основан на сауықтыру кешенінде емдік дене шынықтыру сабақтары, тірек қимыл функцияларын қалпына келтіру курстары, оңалту және қалпына келтіру массаж курстары жүргізілетін болады. Тәжірибелі білікті мамандары тірек қимыл функцияларын дамыту және қалпына келтіру бойынша жұмыс істейді. Диеталардың ауысу ішу режимінің сақталуын қадағалайды. Тегін массаж қызметтерін көрсетеді. Орталықта барлық қажетті сауықтыру құралдары, массаж және невропатолог дәрігердің консультациясын алуға болатын кабинеттер бар. Для поддержания здоровья. Әлеуметтік кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі әрекет жобасының арқасында өңірлерде қоғамға пайда келетін түрлі жобалар ашылатыны қуантады. Возрождение сауықтыру кешені бұл әрекеттегі әлеуметтік кәсіпкерліктің үлгісі. Біріншіден, инсульт алған әйелдерге көмек көрсету арқылы әлеуметтік проблема шешілуде. Екіншіден, қоғамдық бірлестік арқылы қызмет көрсету қаржылық тұрақтылықты қамтамасыз ете алады және одан әрі гранттар мен әлеуметтік тапсырыстарға да аз тәуелді болады. Самрұқ Қазына Траст әлеуметтік жобаларды дамыту қорынан келіп тұрмыз. Ақсукентке Самрұқ Қазына Траст Generation қоғамдық бірлестігіне қолдау көрсетті. Енді бүгін сондай реабилитационный центр ашылып жатыр. Реабилитационный центр ол инсульт бар әйелдерге көмек, реабилитация көмек көрсетеді. Бұл идея ол қоғамдық бірлестік Generation қоғамдық бірлестігі идеясы. Олар біздің әлеуметтік кәсіпкерліктің жобаның ішінде қатысты. Оның аты әрекет. Әрекет жобаның ең бас мақсаты ол коммерциялық емес ұйымдардың арасында әлеуметтік кәсіпкерлікті мәдениетін дамыту. Жобаны жүзеге асырудың 9 айында сауықтыру кешені инсульт алған 30-дан астам әйелдерді қамтиды деп жоспарлауда. Оларға көмек тегін көрсетіледі. Бұл ретте халықтың әлеуметтік осал топтарының өкілдеріне ерекше көңіл бөлінеді. Орталықта сау әйелдерде көмек пен кеңес алады. Олар үшін ақылы қызмет көрсетілетін болады. Ақнұр Нұржанқызы, Нұрбек Тұрғын, Аға қоғамдық телеарнасы.